Біздің Астана Экспо 2017 көрмесінен кейін халықаралық қаржы орталығына айналмақ. Маңызды жаңалық. Мұны мемлекет басшысы 5 мамыр күні өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында мәлімдеді. Президент бұлай деп еді. Экспо үшін салынған зәулім ғимараттар мен кеңселер көрмеден кейін қаңырап бос қалмауы керек. Керісінше, Экспо қалашығы қаржы орталығы болады. Сөйтіп әлемнің үздік 10 астанасының қатарына кіру ниеті бар. Біздің Астана тауар ақша қатынасының шыңына шығады. Халықаралық қаржы орталығын құру барысында біз Дубайдың тәжірибесін негізге алуымыз керек. Сол елдің инвестициялық резиденттік принципін енгізуіміз қажет. Ол клиенттік қарым-қатынасты нормативті құқықтық келісім шарттық реттеуге алмастыру керек. Мен Дубай шейхімен сөйлестім. Ол жақта біздің делегацияда болып қайтты. Енді із алмасқан тәжірибеміздің арқасында бірге құрамыз. Біздің орталықта өз заңдылығымыз болады және бәрі шетелдік құқық бойынша жүргізіледі. Это будет совершенно, у него будет собственное законодательство, собственный закон, и все будет там работать по иностранному праву. Қадірлі көрермен, бұл қаржы орталықтарын құру жиһан тәжірибесінде бар. Ең ірі негізгі қаржы орталықтары Дубайдан бөлек Франкфурт, Лондон, Токио, Гонконг, Сингапурде орналасқан. Әлемдік қаржының қомақты қоры осы орталықтарда айналымға түседі. Енді бұл тізімнен бұйырса, Қазақтың астанасында көріп қалармыз.